Қайырл кеш, құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары бүгінгі күннің басты ақпаратымен таныстыратын Аяулым Рахымжан. Халықты толғандырған әлеуметтік желілерде қызу талқыланып келген Каспия аударымдар туралы Абай облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті түсіндіру жұмыстары басқармасы басшысының міндетін атқарушы Бақтыгүл Темірғалиева толығырақ айтып береді. Каспия аударымдар туралы күннің өзекті тақырыбына айналды. Ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Абай облысы бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 284-ші бабының әкімшілік айыппұл санкцияларына барлығы 80 салық төлеуші тартылды. Өйткені барлық жеке кәсіпкерлер мен заңды тұлғалар халыққа тауар сататын, немесе қызмет сататын барлық салық төлеушілер жеке кәсіпкер және заңды тұлғалар ол кісілер өздерінің жаңағы сатқан товарлары үшін кассалық чекті соғу керек екенін барлығы да біледі. Бірақ мына мобильді аударымдар халыққа, халық тарапынан және де товарды сатушы салық төлеушілерге ыңғайлы болғандықтан біз соған үйреніп алдық. Мобильді аударымдарға үйреніп алдық, бірақ әрбір мобильді аударым ол жаңағы кассалық бақылау чегін берілмеуі болып табылады. Енді бұл жерде айта кететін жағдай, кассалық чектегі көрсетілген баға суммасы ол жаңағы кәсіпкерлердің кірісі болып табылады. Ал әрбір кірістен конституцияға байланысты, Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес әрбір салық төлеуші салық суммасын жалтармай төлеуге міндетті болып табылады. Енді қазіргі таңда мына жаппай декларацияға келе жатырмыз ғой, 24-ші жылдан бастап жеке кәсіпкерлер осы мобильді аударымдар бойынша әртүрлі екінші деңгейлі банктерден мына бізге кірістер комитетіне, мемлекеттік кірістер комитетіне мәлімет бере бастайды жеке кәсіпкерлердің барлық аударымдары туралы. Яғни егер де әрбір жеке кәсіпкер 3 ай мерзім ішінде бірінен кейін бірі 100 аударымнан көп болса, осы адамдар туралы, осы жеке кәсіпкерлер туралы мәліметтер бізге камералдық бақылау үшін, жалпы салықтық бақылау үшін келе бастайды. Әлеуметтік желілердегі аударымдар бойынша түрлі сұрақтар түскен болатын. Халық енді ұялы телефон арқылы жасалған аударымдарға арнайы бір сомадан кейін салық төлейміз деп бір түрліккен. Алайда бұл шындыққа жанаспайтын ақпарат, дейді Абай облысы мемлекеттік кірістер департаментінің түсіндіру жұмыстары басқармасының басшысы міндетін атқарушы Бақтыгүл Темірғалиева. Қазақша аударымдарды ешқандай лимитсіз және де салықсыз аудара алады. Алайда жеке кәсіпкер болсаңыз, барлық аударымдар тексеріліп мемлекетке салық төлейтін боласыз, дейді. Еркен Азетқожа, Әлібек Қауысбек, Варлайн Сақов, ТВК Алтай телеарнасы. Қала әкімі құрылыс жұмыстары жүріп жатқан аула аумақтары мен жолдарды тексерді. Семей қаласында жоспарланған аула аумақтары мен жолдарды жөндеу жұмыстарының уақытында аяқтау мақсатында қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов әр күн сайын құрылыс жүріп жатқан аумақтарды тексеріп жұмыс барысын қадағалайды. Бүгін қала әкімі мердігер ұйымдарының басшыларымен Турусова Селена, Красный Пильчик, Құтжанова көшелеріндегі жол жөндеу жұмыстарымен танысты. Сонымен қатар қала әкімі Бостаев көшесі мен Иртышская көшесінде жүріп жатқан аула абаттандыру жұмыстарының барысында қадағалады. Ағымдағы жылы 70-ке жуық аула аумақтарын абаттандыру жұмыстары көзделген. Қалада бірнеше тұрғын үй аулаларында құрылыс қарқыны бекітілген кестеге сәйкес жүргізіліп, футбол алаңдары мен қоршаулар орнатылған.
Бүгін Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі Абай облысы бойынша департаментінің басшысының бірінші жарты жылдық бойынша жұмыс қорытындысы туралы баспасөз конференциясы өтті. Мемлекеттік қызмет мониторингі, жеке және заңды тұлғалардың өтініштері, мемлекеттік қызмет саласындағы заңнаманы сақтау, мемлекеттік қызмет көрсету саласын қамтамасыз ету туралы талқыланды. Толығырақ алдағы сюжетте. Брифингта 4 бөлім бойынша баяндалды. Мемлекеттік қызмет мониторинг бойынша департамент пен 20 ауыл әкімдерінің лауазымына кандидатураларды қарады. Оның 68-не келісім беріліп, 8 еңбек өтілінің сәйкес келмеуіне байланысты бас тартылды. Бірінші жарты жылдықта облыс көлемінде 20 ауылдық округ әкімдеріне сайлау өткізілді. Оның ішінде 11-і жоспардан тыс. Екінші жарты жылдықта 16 ауыл әкімдерінің сайлауын өткізу жоспарланып отыр. Департамент бірінші жарты жылдықта жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру бағдарламалары бойынша мемлекеттік тапсырыс шеңберіндегі оқуын аяқтаған жоғарғы оқу түлектерінің құжаттары қаралып, үш кандидатқа конкурстан тыс тағайындауға келісім берілді деп атап өтті Әділбек Мұқашев. Бірінші мемлекеттік қызмет мониторингі мемлекеттік қызметтерінің штат саны 3458 бірлікті құрайды. Бос лауазымдар 11%. Жергілікті атқарушы органдар орташа жасы 41 жасы. Орташа еңбек өтілі 10 жыл. 88% жоғары білім бар. 23 адамдық шетелдік білім бар. 1 профессор, 2 доктор және 8 ғылым кандидаты. Облыстың мемлекеттік қызметшілері арасында әйелдер 54% құрайды. Оның ішінде 291 10% басшы лауазымдарда жұмыс істейді. 16 адам мүмкіндігі шектеулері жандар қызмет етеді. Жоғары тұрған лауазымдарға тағайындалғандардың үлесі 42% болды. Мемлекет органының ішінде осы тәртіппен тағайындалғандар 26 адам, жоғары тұрған лауазымдарға 11 адам тағайындалды. Әдеп жөніндегі кеңестің үшінші отырысы өтті. Кеңесте 21 мәселе қаралды. Сонымен қатар Жарма және Аягөз аудандарының жергілікті атқарушы органының мемлекеттік қызметшілеріне қатысты мемлекеттік қызметке кір келтіретін тәртіптік теріс қылықтар бойынша қозғалған 7 тәртіптік іс қаралды. Оның ішінде тәртіптік жаза қолдану туралы 6 ұсыным берілді, біреуі қысқартылды. Жарма ауданы жер комиссиясы мүшелерімен ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер учаскелерін беру кезінде жер заңнамасы талаптары өрескел бұзылып, шешімдерді дайындау мен қабылдау кезінде жеке және заңды тұлғаларға құқыққа сыйымсыз қолдау көрсеткендер үшін 5 мемлекетті қызметшіге қызметке толық сәйкес еместігі туралы ескерту түріндегі тәртіптік жаза қолданылды. Бір қызметшіге қатысты тәртіптік іс тоқтатылды. Е-лицензиялау жүйесі арқылы өткізілген қашықтан мониторинг нәтижесінде 129 бұзушылық анықталып, 16 қызмет алушының құқықтарын қалпына келтірді. Атап айтқанда, жеке және заңды тұлғалардың жер учаскелерін алу туралы өтініштері Семей қаласының жер комиссиясымен қаралмай, қызмет көрсетуден негізсіз бас тартылған. Кейін департаментпен енгізілген ұсыныстар негізінде жер беру туралы өтініштер жер комиссиясымен қайта қаралып, жер беру туралы 10 шешімдер табылданды. Департамент пен президенттің мемлекет аппаратының қызметін бюрократиядан арылту жөніндегі жарлығы негізінде сауда және қаржы саласындағы мемлекет органдардың қызметіне талдау жүргізілді. Сонымен бірге бизнес субъектілері тарапына қатысты рәсімдерді және қылмыстық азаматтық әкімшілік іс жүргізу заңнамасын бюрократиядан арылту жөніндегі мониторинг жүргізілді. Талдау нәтижесінде 19 мониторинг қорытындылары бойынша 22 ұсыныс әзірленді. Мемлекеттік қызметке талантты жастарды тарту мақсатында мемлекеттік қызмет туралы заңға өзгерістер енгізілген болатын. Аталған өзгерістер конкурстан тыс тағайындалуға мүмкіндіктер береді. Осы өзгерістерге сәйкес барлығы анықталды. Аяулым Рахымжан, Әлібек Қауысбек, Фарлан Исаков, арнайы ТВ-калды телеарнасы.
Абай облысының мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының ұйымдастыруымен мемлекеттік тіл тәуелсіздік символы облыстық байқауы өтті. Әр ұлт өкілдері бас қосқан бұл сайысқа әр ауданнан қатысушылар жиналды. Толығырақ алдағы сюжетте. Өлкетану мұражайында екі қала бес ауданнан әр ұлт өкілдерінің бас қосуымен облыстық байқау өтті. Байқау сөздің көркі, ой ұшқыны, ұшқыр сұрақ, ұшқыр жауап, жұлдызды сәт атты төрт кезеңнен тұрды. Әр қатысушы тырысып, топ жарып, суырылып алға шығуға барын салды. Байқауға арнайы әділқазы алқалары тағайындалды. Сын түзелмей, мін түзелмес дегендей, әділқазы алқалары көңілдері толмаған жерлерді айшықтап айта кетті. Қатысушылар алдағы уақытта жіберілген қателіктерді оң жағынан пайдаланса дегенде өз ниетін білдірді Абай облысының мәслихат депутаты Шағангүл Жанаева. Бүгін біздің Өлкетану музейінің үлкен залында өзге ұлт өкілдерінің қатысуыменен мемлекеттік тілге арналған шара ұйымдастырылып отыр. Облыстық мәдениет басқармасының тілдерді дамыту бөлімі осы жұмысқа атсалысып, ерлік жасап енді өткізіп жатыр. Дегенменен енді өзге ұлт өкілдерінен біздің Абай облысын мекендеген мекендеу үшін мынау 8 аудан 2 қала көлемінен енді қатысып отырған адам 7 адам. Кейбір аудандар мүлдем тысқары қалыпты. Бұл шараға қатысу хабарын алса дағы, талаптарымен танысып отырса дағы, шегіншектеп сол кейіндеп қалып отыр, қатыспай отыр. Бұл әрине енді дұрыс емес. Жалпы енді бүгінгі шараның ұйымдастырылуы көздеген мақсаты мүддесі айқын. Ол өзге ұлт өкілдерінің арасында мемлекеттік тілдің насихатталуы. Өте жақсы. Бірақ енді осы жұмысты біз қалай ұйымдастырып, қалай жүргізіп отырмыз дегенге енді әрине көңіліміз толыңқырамай қалды. Біріншіден мына ұйымдастырылып отырған шара ұйымдастырылып өткізіліп отырған мына залдың өзінің дағы көлемі шағын ғана. Содан кейін енді шағын ғана бір 20 шақты адам келіп қатысып отыр. Әрине бұл енді өте құптарлық жағдай емес қой. Мемлекеттік тілді насихаттап отырмыз ба? Мемлекеттік тілге арналған үлкен шара ұйымдастырып отырмыз ба? Оның дағы ауқымы кең, неғұрлым өзге ұлт өкілдері көбірек қатысатын жер болу керек. Бұл бір. Екіншіден аудандарды өткізілетін, енді аудандар талаптарды алды, жоғарыдан төмен қарай түсіп отырған талап қой енді. Бұның барлығы алынды, жергілікті жерде жұмыс ұйымдастырылу керек. Не нәрсе болсын, өзі төменнен басталады ғой. Төмен мықты жұмыс жасайтын болса, ол ары қарай өркендеп өседі. Кәдімгі ағаш сияқты дүние ғой енді. Өзі талды егесің ба, талды мықтап тұрып суарасың ба, жан дүниеңменен жаңағы күтім жасайсың ба, ол өркендеп өсіп үлкен бәйтерекке айналады. Сол сияқты жергілікті жерде де аудандарда отырған аудандағы ұйымдастырушы мекемелер осы шараны талабына сай сол өздеріне тиесілі елді мекендерден жиып аудан басында өткізіп жақсылап тұрып мықты жеңімпаздарды осы шараға жіберу керек еді ғой. Семей қаласы, Абай ауданы, Ақсуат, Бесқарағай, Бородулиха, Үржар аудандарынан келген сайыскерлер бірінші кезең бойынша отан елге қызмет тақырыбындағы мақал-мәтелдер айтудан, екінші кезең қатысушыларға ұяшық таңдау арқылы белгілі бір тақырыптағы сұраққа жауап беру, үшінші кезең бойынша әр үміткерге 10 сұраққа жылдам жауап беру, төртінші кезең бойынша өз өнерлерін көрермен қауымға паш ету болды. Әр кезең бойынша қатысушылар білген түйгендері бойынша кезеңнен сүрінбей өтуге тырысты. Жеңімпаз қатысушыларға арнайы сыйлықтар беріп, гүлшоқтармен марапаттады. Саметова Хамида Рифхатқызы, мен Абай ауданынан келіп тұрмын. Бүгін міне облыстық мемлекеттік тіл тәуелсіздік символы атты байқауға қатысып, бұйыртқан бірінші орын жүлдемді қанжығаға байладым. Сайыс әділ және өзге ұлт өкілдерінің қазақ тілінде осынша еркін сөйлеуі мені де қуанта білді. Көңілімнен шықты барлығы. Ұйымдастырушыларға, Абай облысының мәдениет тілдерді басқару бөліміне көптен көп рахметімді айтам. Енді жасырып керек емес, дайындыққа аз ғана уақыт жұмсадық. Дайындықтың аз болғаны себебінен енді көрдіңіздер, дәрежеміз қандай, қай жерге дейін жетті. Енді алдағы уақытта республикалық бәйгеде орынсыз қайтпаймыз деген үміттемін.
Байқау соңында жанкүйерлердің ыстық қолдауымен және қатысушылардың жалынды жігерімен әділ қазылардың әділ бағасымен жеңімпаз анықталды. Сайыс қорытындысы бойынша жүлделі бірінші орынды Абай ауданынан Халида Саметова, екінші орынды Семей қаласынан Евгения Некрасова, үшінші орынды Масеев Александр еленіп, қалған қатысушыларға белсене қатысқандықтары үшін алғыс хаттармен марапатталды. Ұлттары өзге болса да жүректері қазақ деп соққан жерлестеріміз барша көрермен қауымының таңдайын қақтырды. Аяулым Рахымжан, Галижан Сакен, Фарлан Изак, Фарнай ТВ-Калта, телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, жағымды жаңалықтар көп болсын, аман, сау болыңыздар.